Шымкентте отандық кілемдер арзандатылған бағада сатылуда. Көрме орталығында ұйымдастырылған Ұлы дала кілемдері жәрмеңкесінде Балтекстиль кілем фабрикасының мыңға тарта жібек кілемдері көпшіліктің назарына ұсынылды. Үдемелі индустриялды-инновациялық бағдарламасы аясында шаруасы шалқыған кәсіпорынның өнімдерін жергілікті тұрғындар жоғары бағалап отыр. Жәрмеңкеге арнайы ат басын бұрған ирандық қонақтар фабрика өнімдерінің сапасына тәнті болды. Қазақтың қалы кілемі, жібек және түкті кілемдер көздің жауын алады. Сапалы өнімдерімен төрткіл дүниеге танылған Иран, Түркия және Бельгия өнімдерінен бұл кілемдер еш кем түспейді. Бес күн бойы жалғасатын көрмеде жоғары сапа мен заманауи техниканың мүмкіндіктері көрсетілмек. Отандық өнімнің көлемін арттырып, өзіне тән бренд қалыптастыра білген фабриканың құрылғанына небәрі 4 жыл болды. Алдағы күнде фабрика басшылығы тың жоспар бойынша жұмыс істеуге бекініп отыр. Мынау біздің шығарылып жатқан өнімдерімізді шетелден келіп жатқан импорттық өнімдермен салыстырып, өз тұтынушы бағасын берсін. Біздің шығарып жатқан кілемдеріміздің ешқандай да сапа жағынан, дизайндық нұсқалар жағынан және қол жетімді бағада екендігіне көздерін жеткізу. Сондықтан біздің қазіргі ұйымдастырған мақсатымыз тұтынушы өзі көріп, өзінің қонымды, көңіліне қонатын кілемін таңдап, өндірушінің бағасымен алуға мүмкіншілік жасап отырмыз. Жәрмеңкеде жібек кілемдерімен жұрттың таңданысын тудырған фабриканың мың түрлі дизайндағы өнімі ұсынылды. Тұтынушылар әсіресе қазақы нақыштағы және классикалық үлгідегі кілемдерге көптеп таңдау жасауда. Өте кілемдер арзан, сапалы, сатып алып отырмыз. Жағдайымызға қарай, жағдайына қарай әртүрлі бағалары. Өте сапалы, керемет екен. Қуаныштымыз осында жәрмеңке көп-көп бола берсін, халыққа игілігі болсын. Кілем фабрикасы ішкі нарықтың 65% қамтып, 35% өзгелдерге экспорттап отыр. Өндірістегі жалғыз қажеттілік кадр тапшылығы. Уақыт келе оның да түйіні шешілері хақ. Жәрмеңке 5 күнге жалғаспақ. Отандық өнім көрмеде қол жетімді, арзан бағада сатылады. Тұтынушылар үшін күн сайын арнайы лотереялық ойындарда ұйымдастырылмақ. Гүлсанат Қалмырзақызы, Рулан Рүстемов, Бақтбай Ларов, оңтүстік ақпарат.